кішкентай достарым, эфирде «Дос болайық» бағдарламасы. Армандарды орындайтын бағдарламаның тосын сыйын асыға күткен боларсыздар. Олай болса, кезекті кейіпкерімізбен таныс болыңыздар. Сіздермен дос болуға асыққан бүгінгі күннің басты қаһарманы Лаура есімді әнші қыз. Бұл өзінің бұл-бұлдай үнімен тыңдармандарына жылу сыйлап, сарқылмас ерік жігермен айналасындағыларға төзімді болуды үйретіп жүрген балақай. Әрқашан біз біргеміз, ажырамас іргеміз, іргеніп жүріңдер, достық жырын біліңдер, тоғысап жүріңдер, еңбекті сүйіңдер. Дос болайық бәріміз, жарасып тұр әніміз, тыныштықты сақтаймыз, сақтаймыз, атсын көліп танымыз. Люблю играть на пианино да ойнағанды, ән айтқанды жақсы көрем. Ал құрбыларымен отырып әңгіме айту менің ең сүйікті ісім. Лаура өмірге де, өнерге де шексіз ғашық балақай. Әлемнің жарығын жанарымен көрмесе де, жүрген жерінде, айналасындағы жандарға жылу мен ішіндегі жарығын сыйлап жүреді. Мінезі ашық жарқын кейіпкеріміздің қасынан табылатын достар да көп екен. Лаура мен 5 жасымыздан бірге доспыз. Лаура сондай әдемі, ақылды қыз, өлеңді күшті айтады. Біз Лаура қалаға кеткенде бір-бірімізді қатты сағынамыз. Окей, ол қаладан келген кезде біз бір-бірімізді асыға күтеміз, бір-бірімізді ойнаймыз, қоласпақ ойнаймыз, қалқамен секіреміз, өлең айтамыз. Бірге қыдырамыз ауылдың ішінде. Біз үнемі қадір түнінде бәріміз бірге мешітке барамыз да Лаураның көзін көргенін тілейміз ылғы бәріміз. Лаура да тілейді. Тілегі бір құрбылар сабақтан тыс уақытта жиі бас қосып, алға қойған мақсаттарын айтып, болашақ жайлы бірге армандайды. Қыздар Лаураның интернаттан оралар шағын асыға күтеді. Демалыс күндері бұл үйдің ауласы бала шағаға лық толы. Барлық баланың іздеп келетіні Лаура. Негізі Лаура біздің көршіміз. Біз мерекесінде болған кезде, көршілердің үйіне барған кезде танысқанбыз. Досын Лаура біздің жан досымыз болды. Біз ылғы ойнап, сөйтіміз ылғы жазғы демалыста ойнаймыз. Мінезі өте жақсы. Сосын әдемі, сосын еш нәрсеге жоқ деп жауап бермейді, бәріне иә деп жауап береді. Ол әнді күшті айтады, соға сиетінді айтады, сосын бәрімізге күшті, бір жерге барған сайын заттар әкеп береді. Мен балаларды өте қатты жақсы көрем. Өзімнің бауырларым бар, олармен бірге ойнайым. Ойнап жүріп, санауды үйретемін. Кішкентай бүлдіршіндер де Лаураны ерекше жақсы көреді. Ол келгенде алдынан жүгіріп шығып, мойнын асылады. Қыздың жүрегіндегі шексіз мейірімділікті сәбилер де сезеді. Біздің Лаура сәби күнінен ата әжесінің бауырында өскен. Әженің аялы алақаны мен атаның шексіз қамқорлығы қыз жүрегін нәзік әрі мейірімді еткен. Қос қария немересінің болашағына алаңдап, әрбір қадамына тілекші болып отырады. Лаура алып шаһар Алматыда дүниеге келгенімен, балалық шағы Жамбыл ауданы Сарыбастау ауылында өтті. Бүгінде қалада білім алып жатқан оқушы ата әжесінің құшағын аңсап, демалыс күндері бірден ауылға аттанады. Лаураны 2002 жылы 14-ші шілдеде дүниеге келген. Диагнозын, бірінші бізді диагнозы ДЦП деп қойған. 3 жасқа дейін ешқандай жүріп қозғалған жоқ. 3 жастан кейін барып, бұл көбінесе больницаға 2 жыл больницаға жаттық. 2 жыл больницаға жатқаннан кейін әкем менің арықтығымды көріп жүр, қызды өзіміз бағып асырайық деді.
Лаура 6.5 айлық болып, мерзімнен ерте туылған. Алғашында дәргерлер нәрестені туа бітті сал ауруына шалдыққан дейді. Дегенмен уақыт өте келе, бұл диагноз расталмайды. Алайда сәбидің көз жанары көрмейтіндігі, яғни зағип екендігі анықталады. Шаршала туып деп естік. Соң басызып келді. Әкелді өшіргі. Әкелді асырадық. Бір көрдім бір қысқа ұзақтар мұна сіркенің талындай өрденге көрдіндегі өз бала жынадым балаларды өте жақсы көрім. Лаураны көріп, жүрегім жүріп, жылағымда келді. Сөйтіп асырадық. Апасы Динар мен кепірмат Динар. Динар талқанчылап, айран, қазақша айта көріп. Өсірдік. Ата, мен сізді сағындым. Мен де сағындым ғой. Мен де сағындым ғой. Мен де сағындым ғой. Қария немересінің сәби күнін ерекше құштарлықпен еске алады. Баланың балпаң басып жүрген сәті, алғаш сөйлей бастаған кезі бәрі көз алдында. Шобылдырдық. Ең қызым шобылдырған. Әке, кепірмайтады ғой. Шобылдырсақ тез ширед дейді. Мен су құйып беремін шәуіммен. Қолдың сұрады. Ойба, жаным чықпыз құрды. Аны қолым чиді емелді. Жылынып кетеді. Біресе мұна қолын, біресе мұна қолын көтереді. Сөйтіп үшін шабылдырады күнде күнде. Шиырады адам болайын деді. Тамақтанды. Нан чайнап ауызына дәкеге. Саламыздағы ауызды тықпаймыз. Бірі, екі, үші, төртіу, бесіу. Дивиде қосып көйіміз, со қазақ шәуіліңдер. Соғы дейін жағыласып тыңдап отырады. Жаңа ұнатқан өлені болса, апа ғана қой-қой деп маға келеді. Соны барамдағы қосып білем. Ұнатқан өлені қайталап тыңдай біреттін ғой. Соны ұзылдап бірге қосылып айтатын болды. Лаураның бойындағы әншілік өнер әжесінен дарыған. Әжесі жас күнде бұл-бұл үнді әнші болған екен. Динар әже немересін өнерге баулумен қатар үй шаруасына да икемді болуды үйретеді. Лаура көгіні саршып, ас әзірлемесе де, дастарханды жинастырып, ыдыс жууды шебермен керіп алған. Барады аулым көшіп, қызыл жарға, таң атар шолпан туып, сызылғандай, көзіңнің мөлдірін ай. Лаура интернатта тұрып оқитындықтан үйіне тек демалыс күндері оралады. Бұл уақытты кейіпкеріміз асыға күтеді. Ауылдағы ата-әжесінің ыстық құшағынан бөлек, ерке қыз анасының әзірлейтін дәмді тағамдарын сағынады. Ол көбінесе ет жақындарымен бірге берекелі дастархан басында отырып, ұзағынан әңгіме айтқанды ұнатады. Лаураны кішкентай кезінен білем, осы үйге жиі келіп тұрамын. Апасы мен атасы, нағаш атасы, апасы асырады титтайынан. Өздері бағып, кішкентай кезінен асырап, мәпелеп өсірді. Лаураға тек қана жақсылық тілеймін. Аңсаған арманына жетсін. Бақытты болсын. Келешекте көзі көріп кетуіне тілектеспін. Әбіләхат қария Сарбастау ауылының сыйлы ақсақалы. Динар әже екеуі екі ұл үш қыз тәрбиелеп, солардан тараған ұрпақтың тәтті қылықтарын қызықтап күн кешуде. Бұл ауылға ат басып тіреген ағайынның барлығы ең әуелі осы әулеттің үлкендеріне амандасып, қос қарияның батасын алады. Құдай болсын жастарым, қазағым, елім, жұртым деген азаматтар бәрі өсе өрсін. Әр уақытта шындық, бейбітшілік, бірлік береке. Аумин. Аумин. Лаура,
Үскенде әгілі әнші болсам деп армандайды. Ол тек армандап қана қоймай, осы мақсатта жүйелі еңбек етіп келеді. Анасы қызының барлық армандарының орындалатынына сенеді. Себебі Лаура дегеніне жетпейтін байдын күш жігері мықты өте еңбек қор бала. Жасынан бастап ән айтып келеді. Бүгінге дейін халықаралық жұлдызай, республикалық мейірім мен бой тұмар сынды байқауларға қатысып, талай жүлделі орындарға ие болған. Бұл дыдылар кейіпкерімізге сахна шеберлігін жетік меңгеруге үлкен септігін тигізді. Ертегі әлем, жердеді әуен, қиялым көкте саладасын. Қатысқан байқаулардың ішінде ең әсерлі болып есімде қалғаны «Голос жизни» байқауы. Бас жүлдені еленген әншінің есімін атап, Әбдіғұл Лаура деген сәтте мен өз құлағыма сенбедім. Қатты қуанғаным соншалық, жүргізушіні құшақтап алып жыладым. Бүкіл зал орнынан тұрып, қошемет білдіріп шапалақтады. Менің сол сәттегі ішкі сезімімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Бұл сайыста Диана Курцкаяның өзіңді жең атты әнін орындадым. Лаура тек елімізде ғана емес, шегара асып, Түркия еліне барып та өнер көрсеткен. Әнші балапан әрбір байқауға кетін көлегін, анасымен бірге ақылдаса отырып таңдайды. Біз Түркия еліне барған кездегі тіптірген көлегіміз. Лаураны түрлі ән додаларына дайындайтын музыкалық жетекшісі Айгүл Болатқызы кейіпкеріміздің тек әншілік өнеріне ғана емес, оның адами қасиеттеріне, дүние танымының кеңдігіне де риза. Лаура маған бірінші кездесуден ақ өзінің ашық жарқын мінезімен ұнады. Ішкі эмоциясын жасырмайды, адамдармен тез тіл табысады. Өзі жан жақты, жалпы бұл баламен кез келген тақырыпта сөйлесуге болады. Өте ұғымтал қыз. Ән орындау барысында өзінің кемшіліктерін лезде түсіне қояды, және оларды қайталамауға тырысады. Ол сахнаны көрмесе де жүрегімен сезінеді. Айтып тұрған әлінің табиғатын толығымен түсініп алып, бірақ орындайды. Бұл баланың жаны сондай нәзік. Ал өмірге деген құштарлығы мені тіптен таң қалдырады. Передать характер пьесы. Кейіпкеріміз Алматы қаласындағы Островский атындағы зағиптер және көздері нашар көретін балаларға арналған нөмірі 4-ші арнайы мектеп-интернатында оқиды. Оқуда үздік болмаса да оқу үлгерімі жақсы. Еңбек орыс тілі, қазақ тілі пәндерін сүйіп оқиды. Ұстаздардың айтуы бойынша Лаура өте тәртіпті, әдепті оқушылардың бірі. Келесі тапсырма. Мақалдың басын Құмжанебек, сен оқы аяғын, Лаура, сен аяқта бітіресің. Бастай бұл? Атылған оқпен тен. Атылған оқпен тен, асықпай. Лаура, сен оқы? Балтанған бітірден. Өзің айтай қашын? Ұтамар. Ұтамар. Лаура бұл мектептің мақтанышына айналған. Әнші қыз байқауда ұтқан әр жүлдесін мектепке әкеліп өткізіп отырады.
Мұндағы салтанатты кештер мен мерекелік шаралардың бірде-бірі Лауранын қасуынсыз өтпейді. Біздің балаларымыз өте республикалық конкурстан, халықаралық конкурстан, қалалық конкурстан өте жоғарғы орындар алып келіп жүр. Өте бізге қуанышты. Соның бірі біздің Лаурамыз және Мұхамедіміз. Олар біздің мектептің айнасы дейміз. Біздің мектептің әр мереке, олар мектеп мерекелер солардың арқасынан, солардың қоштауымен өтеді. Әншіліктен бөлек Лаураның қолөнерге де бейімі бар. Сабақтан тыс уақытта қолөнер үйірмесіне жиі келіп тұрады. Қазір біз ұсақ моншақтарды қатарынан тізу арқылы өреміз. Қалай жасау керек екендігін мен саған өткен сабақта түсіндірген болатынмын. Ал бүгін соны өзің істеп көр. Жақсы ма? Мұнда ол түрлі әшекей бұйымдар жасап, ұсақ моншақтармен жұмыс істеуді үйренеді. Сіздер қазір қыздарымыздың жасаған жұмыстарынан құралған шағын сентті көріп тұрсыздар. Бұл көздері нашар көретін емес, тек қана зағип балалардың жұмысы. Бұл екі топтың мүмкіндік әлеуеті екі түрлі болғандықтан айтып тұрмын. Қолданбалы өнер бойынша тақырыптан дау барысында мен ұсақ моншақтармен өру ісіне тоқталғанды жөн көрдім. Міне, мына жұмыс дала гүлдері деп аталады. Оны Лаураның өзі жасады. Өздеріңіз байқаған шығарсыздар. Біздің Лаура өте өнерлі әрі өз жет қыз. Ол өзінің айналасындағы жандарды таң қалдырудан жалықпайды. Ал біз оны қалай таң қалдырсақ болады? Бұл жолы тосынсы әзірлемей, кепкеріміздің өзінен сұрап көрейік деп шештік. Нәтижесін өздеріңіз көріңіздер. Лаура мұз айдында сырғанап көруді армандаған екен. Құрбыларынан конькимен сырғанаудың қызықтары жайлы жиі естейтін кейіпкеріміз сол конькиді аяғына киіп, мұз айдында сырғанасам деп қиялдайды. Жақындары мұның қауіпті екенін айтып рұқсат бермеген. Бала арманы орындалуы тиіс. Сондықтан да біз үлкендердің рұқсатын алып, Лаураны анасымен бірге мұз айдынына ертіп келдік. Дәл осылай болады деп күтпедім. Керемет! Мен мұздың үстінде тұрғанда тайғанақтап жүре алмайтын шығармын деп ойладым. Бірақ бір-екі сырғанағаннан кейін өзімді еркін сезіндім, қорқынышымда сейілді. Лаура өзінің ептілігін танытып, мұз үстінде тепе-теңдікті сақтап сырғанауға тырысты. Айдынға алғаш рет қадам басып тұрғандықтан нұсқаушы маман бірге жүріп, сырғанаудың бірнеше әдісін үйретті. Қасымдағы көмекшіге рахмет, қалай сырғанау керек екендігін жалпы бәрін түсіндіріп берді. Мына жер өте суық екен, тоңып кеттім, кетуім керек, бірақ міндетті түрде қайтып келем. Мұздың салқын лебінен тоңып қалған Лаура енді ыстық аралға аттанбақ. Е, дәл солай. Шетелдегі тропикалық аралды қаламыздағы ірі сауда орталықтарының ішінен де табуға болады. Суда шомылып, жағажайда демалуды қалаған кейіпкеріміздің екінші арманын осы жерге әкеліп орындауды жөн санадық. Мен суда шомылғанды өте жақсы көрем. Су жанымды тыныштандырады. Маған әсіресе солдырлап аққан судың дыбысын тыңдап отырған ұнай. Ал мұна жер өте керемет екен. Мен үшін бүгін ерекше демалыс болды. Анасымен бірге жылы суда шомылып, жаздың мамыржай күніне саяхат жасаған Лаура, бүгін армандардың бәрі орындалатын ертегі әлеміне сапар шегіп келгендей болды.
Бүгінгі кейіпкеріміз өте арманшыл балақай. Ол болашақта ерекше өнерімен әлемді таң қалдырып, Гиннес рекордтар кітабына енсем деп армандайды екен. Ал ең басты арманы мына ғажап өмірді қос жанарымен көру. Біз де соны армандаймыз. Сүйкімді балапан барлық арман тілектеріне жетсе екен деп тілейміз. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Дос болайықта, жүздескенше достар.